Промоутерлер, сатушылар және даяшылар, солтүстік қазақстандық жасөспірімдер жазғы демалыс кезінде көбінесе осындай мамандық түрлерін таңдап, азына олақ табыс табудың амалын іздеп жүр. Ел заңнамасына сәйкес кәмелет жасына толмағандарға күніне бірнеше сағат жұмыс істеуге рұқсат етілген. Бірақ оның талаптары қандай? Бұл туралы Саят Ермек біліп қайтты. Жазғы демалыста тынығудың орнына нәпақа табуды құп көретін кәмелет жасқа толмаған жеткіншектер жетерлік. Олар көбінесе балмұздақ сатады, парақшалар таратады және даяғашы болып қызмет істейді. Бұған заңда тыйым салмайды, алайда ата-анасы баласына жұмыс істеуге рұқсат беретін қағаз жазып беруі тиіс. Сондай-ақ 18-ді еңсермеген жасөспірімдерге атқаруға болатын қызмет түрлеріне де жұмыс кестесіне де қойылатын шектеу бар. Жасөспірім физикалық тұрғыда ауыр, денсаулығына зиянды немесе адамгершілік тәрбиесіне зақым келтіру қаупі жоғары қызмет орындарында еңбек етпеуі тиіс. Сонымен қатар кәмелет жасқа толмаған тұлға материалдық жауапкершілікті қарастыратын жұмыстарға да алынбайды. Жаңа телефон, велосипед пен киім-кешек. Бұл игіліктер үшін атанамнан ақша сұрамай өзім табамын дейтіндердің бірі. 14 жастағы Иван Фомич. Ол шахардағы техника және электроника дүкендерінің бірінде промоутер боп қызмет істейді. Қарапайым тілмен айтқанда акциялық парақшаларды таратады. Работа не очень пыльная. Қызметім көңілімнен шығады, қиын емес. Аптасына 4 күн 2 сағаттан жұмыс істеймін. Күніне шамамен 700-дей парақша таратып, 800 теңге табамын. Жалақымды апта сайын беріп тұрады. Атанамнан тиісті рұқсат бар. Оқу жылының басына дейін жаңа телефон сатып алсам деймін. Иван ата-анасының рұқсатымен заңды түрде қызмет етсе, жұмысқа ешбір құжатсыз бейресми кіретін жеткіншектер де, заң делемей оларды қабылдайтын пысықай кәсіпкерлер де бар. Мұндайларды жергілікті полицейлер арнайы рейдтердің барысында анықтайды. Біреуіне бізде қатыстық. Кәмілет жасқа толмаған, үйіндегілерінен қажетті рұқсат алмаған, келісімшартқа отырмаған балғын жұмысшылар қалалық саябақта қаулап жүр. Мәселен, небәрі жарты сағаттың ішінде тәртіп сақшылары мұндай 5 жасөспірімді әшкереледі. Олар да жауапсыз жұмыс берушілер де түсініктеме жазды. Балалардың заңды немесе заңсыз жұмыс істеп жатқанын қадағалап, олармен алдын алу жұмыстарын ылғи жүргізіп отырамыз. Еңбекті қорғау департаментіне өзіміз хабар лақтырамыз. Кәсіпкерлер жұмыс істейді, сосын келісімшарт жоқ деп, сосын еңбек департаменті бұл жеке кәсіпкерлермен басқа өзінің жұмыстарын жасайды. Бұдан бөлек заң бойынша 14 пен 16 жас аралығындағы жасөспірімдер аптасына көп дегенде 24 сағат еңбек ете алады. Ал 16 мен 18 жас аралығындағы жерлестеріміз 36 сағат жұмыс істеуге құқылы. Оларға тіпті ата-анасының рұқсатын алу да міндет емес. Жеке куәліктері бар бұл жасөспірімдер жұмыс берушімен бірден еңбек шартына отыра алады. Саят Ермек, Жұлдызбек Ермұқанов, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.